Сәлеметсіздер ме достар, қалдарыңыз қалай, жақсысыздар ма, біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халық банк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. Ата-анамызға WhatsApp жазып бергенде, ол кішкентай шрифтті көрмейді, барынша үлкен шрифт қой дейді. Ол үшін біз жоғары жағында үш нүктеге басамыз. Одан кейін настройки дегенге кіреміз, чаты деген бар, размер шрифті дегенге большой қоямыз. Қазір көреміз қалай өзгеретінін. Міне, үлкен болып кетті, көрдіңіздер, средний. Жалпы осы стандартный средний. Қайтадан үш нүктеге басамыз, настройкаға кіреміз. Немесе біреулерге большой средний де бармайды, маленький болған жақсы көреді, яғни кішкене бәрі көретіндей. Міне, өте, негізінен маған маленький жақсы екен, қаншында. Мен досым да, бауырым да осындай маленький екен, неге десем, осындай екен ғой. Аха. Мхм, жазып көріп отырмын. Плейлистте WhatsApp видео сабақтар деген бар, ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін, немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видео сабақтары дегенге кірем. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.